Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Арайлы Астана бағдарламасы. Әрбір атана баласының балалық шағы қызықты өткенін қалайды, ал оған мүмкіндік жасайтын қандай мекемелер бар. Бүгінгі хабарымыз сол туралы болмақ. Елдің берекесі мемлекеттегі аналардың тыныш ұйқысынан, сәбилердің күміс күлкісінен байқалмақ. Аллаға шүкірлік, біздің елде бұның екеуі де бар. Сол себепті бөбектердің қалыпты дамуына жағдай жасайтын мекемелер күн санап артуда. Адамның бір қызығы бала деген, атанаға көз қуаныш, алдындағы еркесі. Иә, шындығында да осындай өлеңдер шығарып, ұрпақты өмірінің жалғасы деп білген қазақ халқы қай кезден ақ бала жаны халық. Ол үрдіс осы заманда да үзілген жоқ. Осынау Балдәурен атты білім беру әрі ойын сауық орталығы осы сөзіміздің айқын дәлелі. Астана қаласында бұл бірегей орталық, яғни дәл бұндай балаларға әрі білім беретін, әрі ойын сауығын ұйымдастыратын, сонымен қатар олардың мерекелік шараларын да ұйымдастырумен айналысатын орталық біздің елордамызда кем деген. Бұл мекеменің ашылғанына көп бола қойған жоқ. Әйтсе де елорданың кішкентай тұрғындарын әрі ойынға, әрі оқуға баулуды мақсат тұтқан орталықтың жұмысы үлкен үміт күттіреді. Біздер ашылған уақытымыз бір жылдай болды. Сол құдайға шүкір, бірінші мақсатымыз біздерде әр балаға тамаша керемет туған күнін өткізу. Сол мақсатқа құдайға шүкір біздер жеттік. Ендігі мақсатымыз әр балаға ойын арқылы дамыту, ойын арқылы тәрбие беру. Қазіргі біздерде істеп жатқан біздің ойын сау орталығымыздың білім беру орталығы ашылды, жұмыс істеп келатыр. Соның ішінде біздер 3 жастан бастап 6 жасқа дейін мектепке дайындау, білім беру, тәрбие беру. Бүлдіршіндердің игілігі үшін ашылған Балдәурен орталығының ашылу тарихы да ерекше. Қарапайым ғана екі жігіттің ұрпақтың ертеңі үшін елеңдеген жанашырлығы осындай маңызды мекеменің ашылуына себеп болған. Мен осы орталықтың басқарушымын. Мен досым бар, Асқар, оның есімі. Сол Асқармен бірге баяғыдан бер осындай балаларға арналған ойын сауық және дамыту орталықты ашқымыз келіп тұрғанбыз. Сол үшін бүкіл қаланы зерттеп шықтық. Осы достар ауданда біздің ойымыздағыдай орталықтар болмаған соң осы жерде аштық. Біріншіден инвесторларды іздеу керек еді. Сол үшін біз бизнес жоспар жасап, балалар ойнайтын аппараттар мен аттракциондарды қай жерден алатын, сосын балаларға білім беретін, балаларды дамытатын мамандарды іздеп тауып, помещениені тауып, бүкіл керек құжаттарды жинап, үкіметке тапсырдық. Үкімет өз жағынан даму деген кәсіпкерлікті дамыту қоры бойынша бізге көмектесті. Мемлекетіміздің жол картасы бағдарламасының көмегін пайдалана отырып, ізгі істі бастап кеткен жас жігіттер орталықтың концепциясынан бастап, ғимараттың дизайны мен жабдықталуына дейін өздері ойластырған. Бұның өзі
табанды талпыныс пен есепсіз еңбектің берер жеңісі мен жемісі мол болатынын дәлелдеп тұрғандай. Сосын біз Минсктен осындай орталықтармен айналысатын мамандарды шақырып, олармен қалай дұрыс істеуге, қалай ашатын кеңесін сұрап, тәжірибесін алып үйрендік. Аппараттар мен аттракциондар келгенше біз өз ремонт, өз помещениямызды жөндеу бастадық. Осы жерде ештеңе болған жоқ. Бүкіл коммуникациялардың бәрін стандарт бойынша өзіміз құрастырдық. Қарғандыдан суретші дизайнерлерді шақырып, олармен дизайн келтіріп, жарлардың бәрін боядық. Сосын аппараттар, бүкіл жабдықтар келген соң, біз 23 қазанда 2015 жылы ашылдық. Балдәурен мекемесі биылғы жылдың өзінде қысқы лагерь ұйымдастырып, бір топ бүлдіршіндердің тәрбиесіне зор ықпал еткен екен. Қазіргі уақытта жұмысына қызу кіріскен орталықтың болашақ жоспарлары көңілге қонымды, көпке пайдалы. Олар білім бағдарламаларымен қатар спорттық үйірмелерді ашуға да бекініп отыр. Сол біздің орталығымызда ойын арқылы білім береді, шығармашылық дамыту етеміз. Сосын тағы да балалардың туған күндерін жасаймыз. Сол біздің бағаларымыз қол жетімді деп ойлаймын. Сол біздің ашылғанымызға 1,5 жыл болды. Сосын сондықтан біз өзімізді дамытатын боламыз. Тағы да ойымызда көп идеяларымыз бар, орындайтын. Сосын тағы да балалардың, халықтың көңіл күйін көтеру үшін жалғастыруға тырысамыз. Әлбетте, әр қалада мұндай мекеме бар деуіңіз мүмкін. Алайда балаларға арналған кешендердің көпшілігі тек бір бағытта қызмет көрсетеді. Яғни, бір мекеме тек ойын-сауық бағытын ұстанса, енді бірі тек білім беру саласын жолға қояды. Ал Балдәурен орталығы бұл бағыттың барлығын бір ғимарат ішіне, бір мақсаттың өзегінде тоғыстырған. Балдәурен балаларды оқыту әрі ойын-сауық орталығына мектеп жасына дейінгі кішкентай ғана бөбектер келеді. Сондықтан бұл жердегі барлық білім және тәрбие шаралары ойын түрінде ұйымдастырылады. Және кейбір уақыттарда балалардың еркін ойнауына, балалық шағының қызықты өтуіне мүмкіндік туғызылады. Тамырынан құрттаған ағашты бұтағынан емдеудің қиынға соғары анық. Ендеше кемел келешектің негізі болар жас ұрпақты сәби кезінен дұрыс тәрбиелеу мемлекеттік маңызды мәселеге айналып тұрғаны сөзсіз. Біздің мұғалімдердің тәжірибелі өте үлкен. Әр балаға олар тек тәрбие емес, білім береді. Білім арқылы білім біздерде тек ойын арқылы өтеді. Ойын өткенде олардың жасы 3 жастан басталады. 3 жастан 6 жасқа дейін тәрбие береміз. Мектепке бірінші мақсатымыз мектепке дайындалу. Орталықта әр аптаның демалыс күндері қосымша тегін шеберлік сыныптары өткізіледі екен. Бұл бір жағынан балалардың шығармашылық қабілеттерін дамытса, бір жағынан әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға көрсетілген қайырымдылық болса керек. Енді осы оқу ойын сауықту орталығымыздан әртүрлі мастер-класстар өткізіледі. Және де әртүрлі жастарға арналған анимация шоу бағдарламалар өткізіледі. Оған қоса келе, кей кезде бізде мүгедек балаларға арналған кештер өтеді. Сонымен қатар, бұл орталық сәбилердің мерекелік шаралары көңілді өтуін есептеседі. Бұл күндері өз қуанышын осы ғимаратта өткізгісі келетін балалар саны күн сана бартуда. Біздің ойын-сауық орталығының бағасы өте тиімді. Бірінші туған күні өткізген кезінде біздерде ең бірінші мақсатымыз туған күн иесін күтіп алу. Туған күн иесінің мақсатын көңілін көтеру. Кірген кезінде біздер амандасамыз, туған күнімен құттықтаймыз оны. Содан кейін біздер кішкентай сыйлығымыз бар. Сыйлығын әр туған күн иесіне береміз.
туған иесі сыйлық алғаннан кейін, туған күн соңына дейін көңілін көтеріп жүреді. Орталық басшылығы ұйымдастырылған шара кішкентай сәбилермен қатар олардың ата-анасына да ұнау керек деген пікірде. Сондықтан барлық іс-шаралар тәрбиелік талаптарға сәйкестендіріліп, қалыптасқан заңдылықтардың шеңберінде жасалады. Ал біз дәл қазір Балдәурен оқу әрі ойын сауық орталығының дәмханасында отырмыз. Бұл жерде біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз өздерінің мерекелік шараларын ұйымдастырады. Бұл бір жағынан балаларды бірлікке, ынтымаққа баулып, олардың бала кезден ұйымшыл болуына септігін тигізеді. Сонымен қатар, бұл жердегі кәсіби аспаздар балаларға өздерінің дәмді әрі пайдалы тағамдарын ұсынатын болса, арнайы аниматорлар, яғни арнайы дайындалған әртістер оларға тағылымды қойылымдар қойып, олардың көңілдерінің көтеріңкі болуына жағдай жасайды. Содан кейін біздер қонақтарымызды қарсы алып, дәмханаға жайғастырамыз. Бірінші дәмханаға кіргенде олар тәтті тамағын тәттамамыздан ауыз тиді. Содан кейін біздер уақыт береміз аниматорге дайындалу. Одан кейін біздің кәсіби аниматорымыз олардың көңілін көтереді. Балдардың. Біздердің әр баланың көңілін көтеру үшін барлық жағдай жасаймыз. Орталықтың дәмді тағамдарымен қатар балаларға ұсынылатын қызықты әрі танымды ойын-сауық бағдарламалары бар. Осы туған күнге келген балаларға, балаларды көңілін көтеру үшін, біз осындай әртүрлі ойындар, интеллектуалды ойындар өткіземіз. Және де ең бастысы балалар бізге келген кезде осы әрқайсымен жеке-жеке танысамыз. Осы не жақсы көретінін, не жақсы көретінін, не қалайтынын соның бәрін сұрап шығамыз. Осылай орталық қызметкерлері әрбір сәбиді, әрі оның ата-анасын толықтай зерттеп, олардың қалауын қанағаттандыратын шаралар ұйымдастыруға тырысады. Туған күн өткен кезде біздің туған күн иесі келіп, кейіпкерлерді таңдайды. Содан бастап біз сол туған күн иесіне арналған бөлек программа жасаймыз. Сол кезде туған күн қарсалында олар келіп, әр баламен біз жеке-жеке қарым-қатынас жасаймыз. Сол кездерде олардан сұрайтындарымыз қандай ойындар жақсы көретін, және де олардың сүйікті істерін немен айналысатын екен, сол бойынша біз балалармен қарым-қатынас жасап біліп отырамыз осылай. Мемлекеттің өмір сүру деңгейінің жақсылығы онда тіршілік ететін балалардың балалық шағының бақытты өтуімен өлшенсе керек. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.